Ассаламу алейкум, достар. Сіздер мен Мекю Бро арнасына қош келдіңіздер. Достар, барттарыңызды салам алейкум. Және де, достар, бүгін біздер распаковка рубрикасы. Я шоу рубрикасы. Сондан бір нәрсе бізге жаңа посылка. Осындай посылка келді. Ішінде не бар екен бірге көріп, оған обзор жасап, және де әріне тесттен өткізетін боламыз. Сондан, достар, бірге көрейік, не келді екен. Что-то киндер сюрприз сияқты, жоқ, вроде төрт бұрышты киндер сюрприз болмайды, да? Окей, кеттік онда, достар, кеттік. Бролар, донат хатиынды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Епс. Заточкам, я тура түрмеде отырғандайын жігіттер жасайтын заточка сияқты. Я, окей. Пакет, пакетті былай алып тастаймыз. Пупырышка пакет. Егер сізде стресс болса, оны әрине қолданыңыздар. Huawei Mate PT10S. Вау, менде шыны керек планшет көптен бері болмады. Мен бүкіл планшеттарымды білмеймін, барлықтарына таратып бердім дейді. Ашып көрейік, бағасы қанша, комплектациясы қандай, техникалық характеристикасы, сипаттамасы қандай, тесттен өткіземіз әрине, және де біздің барлығымыз жақсы көретін Free Fire ойынын ойнап көреміз. Планшеттен вообще ойнап көрген емеспін дейді. Сондықтан, достар, өткізіп алмаңыздар. Кеттік, бастайық. Россия дейді, импортер Россия дейді, Москва, Крылатская. Окей, түсінікті, түсінікті, қазақстанда жоқ па не? Көрдіңіздер ма, көрдіңіздер ма, көрдіңіздер ма? О, әдемі. Әдемі бәрі сақтаған, сон транспортировочный пленкаға оралған дейді ғой. Адаптер питаниясы. 5 ватт қана ма? 5 ватт ол аздау, я. Бұнда меніңше быстрый зарядка жоқ шығар деген ойдамын. Я мынандай стандартты блок питания, скрепка тығылған, көріп тұрсыздар ма? Мынандай қорап бар, қорапты ашып көрсек бізде. Ол бізде USB Type-C. Type-C разъемы бар, өте керемет. Type-C негізі өте ыңғайлы, және де я пайдалану ыңғайлы, өйткені көпшілік девайстар қазір Type-C-ді қолданады. Так, әрине, және де документациясы. Документациясы ол макулатура, гайд, және де басқа бірдемелері ол. Міне осындай түрде гарантийный талон дейді. Кепілдік талоны, яғни қазақ тілде де бар, өте қуаныштымын дейді. Қазақ тілде де жасаватқанына өте үлкен-үлкен респект. Ұстандар респект, Huawei. Епті. Я осындай қорап, басқа қорапта ештеңе көре алмайсыздар, тек қана осы. Және де міне, я әдемі. Пленкасын былай аламыз да. Оп! Дима. Окей, достар, планшет енді мені қолында, енді бұл планшетпен жақынырақ танысайық. Huawei MatePad T10S-тің ресми бағасы 14 000 рубльді құрайды, ал енді теңгеге ауыстырсақ, ол 84 000 теңге. Шыны керек, ол бағасы өте тәтті, сондықтан енді өз бағасына сапасы сайма, соны тексеріп көрейік. Біріншіден, сыртқы пішіне келетін болсақ, ұзындығы 240 мм-ді құрайды, биіктігі 160 мм болса, қалындығы 7,85 мм, ал енді салмағы 450 грамды құрайды. Көк металл мен қара пластиктен жасалған, өз бағасына қарағанда енді материалдары шыны керек сапасы жағынан жақсы сияқты. Ал енді достар, разъемдары мен кнопкаларына келетін болса, үстіңгі жағында сіздер громкость, яғни дауысты шығару және азайту кнопка качелькасын көре аласыздар, және де дәл қасында кнопка выключение-включениесі орналасқан. Сол жақ жанында сол жақ динамигі орналасқан, ал енді оң жағында да динамигі бар. Сонымен қатар қасында Type-C разъемы және де 3.5 джекті наушникті қосатын қосылғышы бар. Үстінде SIM карта мен SD картаны қосатын жерін таба аласыздар. Ол өте ыңғайлы, өйткені бұл планшеттің жалпы өзінің сақтау жадысы 64 гигабайтты құрайды. Ал енді карта арқылы сіз оны 512 гигабайтқа дейін көбейте аласыздар. Төменгі жақта ештеңке жоқ, ал енді артқы жағында сіздер әдемі Huawei деген жазуы бар керемет металдан жасылған пластинаны көре аласыздар. Саусақтың іздері қалатыны кішкене нашар екен, былай сапасы жағынан өте жоғары деңгейде. Программалық оболочкасына келетін болсақ, EMUI 10.1, дисплейі 10.1 дюймді, Full HD, яғни 1920-ді 1080p-ді құрайды, және де 60 Гц-ті дисплейі бар, пиксель тығыздығы 224 ppi-ді құрайды, достар.
Ал енді ерекше айтып кеткен жағдай ол защита зрения пользователей деген өте мықты режимы бар. Оған нақты тоқталып кетсек, егер мысалы сіздер планшетті тым жақын отырып көрсеңіздер, немесе қисық отырып көрсеңіздер, әлде жолда дірілдеп көрсеңіз, сізге экранға уведомление шығады, яғни сіздер дұрыс отырған жоқсыздар, немесе тым жақын алыс отырсыздар, әлде ыңғайсыз отырсыз деп сіздерге сондай ақпарат береді. Ол шыны керек енді Huawei жағынан өте мейірімді дейді ғой. Білесіздер, Huawei Google Play-мен жұмыс жасамайды, тек өзінің App Gallery деген бағдарламасы бар. Сол App Gallery бағдарламада сіздер барлық сізге керек бағдарламалар мен приложениялар және де басқа программаларды таба аласыздар. Қазір сіздерге қысқаша көрсетіп кетейін, қандай бағдарламалар бар. Сонымен қатар, сатып алғаннан кейін қосқан кезде Huawei-дің автоматты түрде мынандай папкалар пайда болады. Ол папкаларда сізге керекті бағдарламаларды көшіріп жазуға болады. Олады немесе алып тастауға да болады. Ол өте ыңғайлы. Өкінішке орай дисплейда сканер отпечаток пальцев пен распознавание по лицу деген функциялары жоқ. Әрине бұл бюджеттік, қайталап айтам, 14 000 рубльді, яғни 84 000 теңгені құрайтын планшет. Бірақ та оның техникалық характеристикалары, яғни сипаттамалары жаман емес деп ойлаймын өз бағасына. Өйткені мұнда процессор Kirin 710A, яғни 8 ядролы процессор болып келеді. Сонымен қатар графикалық процессоры Mali G51 деген керемет процессор қойылған. Әрине ол өте мықты емес, бірақ та меніңше бүгін әрине біз қазір обзордың соңында ойындарды ойнап, ол қаншалықты ойындарды жақсы көтеретінін және де обработка жасайтынын көретін боламыз. Ал енді достар, оперативтік жадысына келетін болсақ, менің нұсқамды 3 гигабайтты құрайды, ал мен айтып кеткендей ішкі жады көлемі 64 гигабайт. Ал енді достар, сізде барттарын білесе, планшетті кино, музыка, сериал және де ойын және немесе кітап оқуға арналған болғандықтан онда әрине батарея үлкен болу керек. Huawei MateCap-та ол батарея тамаша 5100 миллиампер сағатына құрайды және де батареяды сіздер активті қолданыста 10 сағатқа жететінін жазып жатыр өз производитель. Сондықтан меніңше ол жаман емес. Ал енді камераларына келетін болсақ, басты камера, яғни основной камерасы 5 мегапиксельді құрайды. Қазір сіздермен бірге видео түсіріп бірге көретін боламыз. Основной камераға түскен фотолар мынандай түрде, ал енді фронталды камераға түскен фотолар мынандай, достар. Меніңше сапасы планшет үшін осындай бағадағы планшетке әрине сай, жаман емес деуге де болады. Ассалам алейкум, достар, бұл бізде Huawei MatePad-тың основной камерасына видеосы осындай көрінеді. Стабилизациясын көріп отырсыздар, дыбысын да сапасын қазір тексере аласыздар. Сондықтан осы қазір фронтальный камераға көшетін боламыз. Неке достар, бұл енді бізде Huawei MatePad-тың фронталды камерасы 2 мегапиксельді. Сондықтан осылай сапасын қазір көріп отырсыздар, стабилизациясы в принципе жаман емес, және де меніңше дыбысты да жақсы жазуы тиіс. Динамиктарына келетін болсақ, бұл планшетті динамиктар стерео, яғни екі жағына да орналасқан, және де қазір біздер кішкентай бір тест өткізіп жіберсек өте керемет болады деген ойдам. Онда кеттік. Шақырамыз, самолет тек отырып, прижекті басамыз. Сумелек пекеу броз, апқайды тек бейкес. Фронға басып, сканер қосып, дәл төсеміз бейкес. Енді достар, сіздермен бірге бенчмаркта қанша ұпай жинайтынын бірге көрейік. Бұндай техникалық сипаттамаға қарағанда енді 155 054 ұпай жинаған
бенчмаркта көп емес әрине, бірақ та қатты аз да емес. Мультитачты тестен өткізсек, сіздер көріп тұрғандай, 10 саусақтың бәрінде көріп тұр, және де жақсы істеп тұр. Яғни сіздерде мисклик немесе саусақтарыңыздың кейбір қозғалыстарын дұрыс санамайтындай, ондай жағдай болмайды деген ойдамын, өткені мультитачын нақты және де жақсы істеп тұрғанын көре аламыз. Ал енді достар, топ ойындарды ойнап көрейік. Бірінші әрине біздің барлығымыз жақсы көретін Free Fire ойынын қазір ойнаймыз, тесттен өткіземіз, ойнап көреміз. Мен шыны керек алғашқы рет планшетпен Free Fire-ды ойнайын деп отырмын, сондықтан қатты сөкпеңіздер. Тренировкаға барып және де тренировкада 1-2 атыс жасап, планшеттен қаншалықты оттяжкалар ұшып, ауф хеттар ұшатынын көреміз. Әрине, планшеттан алғашқы рет ойнағандықтан менің кішкене скиллым нашар дейді ғой, сондықтан ренжімеңіздер, бірақ та енді сіздерге жалпы түрде көрсеткім келді, қаншалықты планшеттен Free Fire ойналады және де қаншалықты ыңғайлы дейді. Шыны керек ыңғайлы, өйткені экран үлкен, сондықтан меніңше телефоннан қарағанда планшетпен ойнаған әлдеқайда оңайырақ болуы тиіс. Сіздер қалай ойлайсыздар? Өз комментарияға өз пікірлеріңіз қалдырыңыздар. Телефоннан ба, әлде планшетпен ойнаған ыңғайлы ма? Оны міндетті түрде комментария жазып кетіңіздер, достар. Барлықтарыңыз комментарияларыңызды мен әдеттегідей оқып шығамын. Ал енді достар, келесі ойын бізде Асфальт 9 деген. Иә, сондай гонка ойындарының, ең мықты гонка ойындарының бірі Асфальт 9-ды ойнап, тамашалап көрейік. Асфальт 9 ойынын ойнадық, шыны керек батарей қатты қызған жоқ, ептеп қызу берді, бірақ та нағыз осындай графикасы топ ойындарды ойнауға жақсы, сонда қолайлы деп ойлаймын, достар. Сондықтан шолу жасадық, тесттан өткіздік, стресс-тест өткіздік, ойындарды ойнап көрдік, енді қорытынды өз сөзімізді айтып, сонымен аяқтаймыз деген ойдамын. Достар, мен қолымдағы Huawei MatePad T10 планшетін қорыта келсек, бағасы жағынан қымбат емес, яғни бюджетті деуге де болады, және де өзінің жаңа дизайны мен характеристика жағынан өз бағасына өте сондай сай планшеттерінің бірі екенін біз көрдік, және де 14,000 рубльге сіздер жеңіл, сапалы, стильді және де күнделікті өмірге қолдануға ыңғайлы осында керемет планшетті ала аласыздар. Арзан ыңғайлы планшеттарының бірі деп санаймын. AppGallery тек қана кішкене ыңғайсыздық келтіреді, а былай жалпы 10-нан 7 деген баға бере аламын. Иә, өте керемет емес, және де өз бағасына сай сондай әдемі стильді планшет деп ойлаймын. Ал сіздер қалай ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді жазыңыздар, және де бұл планшетті алуға сілтемені мен описанияда қалдырамын. Кімге қызық, кіріңіздер, көріңіздер. Егер сабаққа керек немесе ойынға керек болса, алуға болады, достар. Осымен аяқтаймын. Сіздермен Мұғанбек Кибур арнасында келесі кездескенше, пока-пока.